Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо отырмада Марат Жақсылықұлы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Әліппе қайта оралды. Алдағы оқу жылында мектеп бағдарламасында әліппе мен ана тілі оқытылады. Жаңа оқу жылына да аз қалды, ал кейбір ауылға әлі интернет жеткен жоқ. Мені көріп тұрсыздар, қаншама жерден балалар мында келеді, обал ғой. Қазір келеді жарайды, а қыста қайда бара жүр? Қыста. Қыстың ғамын жаз ойла, облыста жылту маусымына дайындық жүріп жатыр. Қоймаларға тәулігіне 4,5 мың тонна қатты отын жеткізілуде. Үшінші контейнерде 21 гигакалория қуаттылығы болған, енді перевод газдан кейін 28 гигакалория болады. Қыстың ғамын қазірден қамданған абзал. Осы мақсатта облыста көмір қоры толығып жатыр. Қоймаларға тәулігіне орташа есеппен 4,5 мың тонна қатты отын жеткізілді. Көмірдің аудандарға тұрақты бағада жеткізілуін кімдер бақылайды? Талдықорғанда жылыту маусымына дайынды қалай? Медет Шумабайдың бейнематериалында. Қойшыбаевтар әулеті жер үйде тұрады, жеті бөлмелі. Баспананы жылтуға әр қыста 6 тонна көмір жағып келеді. Ақшасы өз алдына әлегі де көп. Ал газға қосса жағдай мүлдем басқа. Үй иесі таразысына салып көріп еді, қатты отыннан газ тиімді сыңайлы. Көп ойланбай қолдағы қаржыны егіске салды. Қазір үйлеріне газ кіргізіп жатыр. Көмірді жағу үшін оны түсіру бар, жалдаған көлігін бар, оның кіргізуі бар, оның бәрі қарап тұрсаң қаражат. Енді ертең көмірді анау үйге тасу үшін өзіміздің баяғы біз жоқта анамыз жүгіреді. Сондықтан барлығымыз осы газ тиімді болып тұр. Күл шығармаймыз күшті. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 9 жылту қазандығы бар. Бүгінде олардың барлығы жылту маусымына дайындық үстінде. Бірі Талдықорған жылу сервис номері 3-ші қазандығы. Мұнда қазір Азия Энерго проекті монтаж жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмыс жасауда. Аталған қазандықты қатты отыннан газға ауыстырып жатыр. Осы 3-ші контейнерді реконструкцияны перевод газға бастадық. Бүгінгі күні бұйырса міне уже 2-ші котелді монтажын бітіріп жатырмыз. Жаңа демонтажный жұмыстардың бәрі 100%-ға бітірілген. Реконструкцияның алдында бұл 3-ші контейнерде 21 гигакалория қуаттылығы болған. Енді перевод газдан кейін 28 гигакалория болады. 7 гигакалорияға мощности көбейеді. Талдықорған жылу сервис номер 3-ші номері 1-ші қазандығындағы жұмыстарды бітіруге 45 адам жұмылдырылған. Олар қазан айының 15-іне дейін барлық жұмыстарды аяқтамақ. Қалада 23 мыңнан астам жеке сектор тұрғын үйлері бар. Оның қазіргі таңда 7300-ден астамы табиғи газға қосылған. Бүгінгі таңда орындалған жұмыстардың саны 2061 метр жұмыстар орындалды. Сонымен қатар, неге айтатын болсақ, көмір тұйықтары бойынша қалаға қажетті қатты отын көлемі биылғы жылға 125 мың тонна. Бұл қатты отын көлемі 15 мыңнан астам жеке тұрғын үйді қамтамасыз етуі тиіс. Жалпы шаһарда көмір сатумен 10 компания айналысады. Мұнда қара отын негізінен Семей және Шұбаркөл кеніштерінен жеткізіледі. Орташа құны жеткізілімін есептемегенде 1 тоннасы 14 мың теңге. Қойма иелері қала тұрғындарының көмір алуға асығыс емес екенін айтады. Біз Шұбаркөл көмірін сатамыз. 3 күн ішінде 8 вагон келіп түсті. Басқа қаладан алдырттық. Өздеріңіз білесіздер, Шұбаркөл көмірі сұранысқа ие өнім. Шығатын қалдығы да аз. Қазіргі уақытта көмірді тек аудан тұрғындары ғана алып жатыр. Жаз ортасынан енді ауғанда қысқа ерте қамданатындары көп. Осы уақытқа дейін қала қоймаларында 9 мың тоннадан астам көмір сатылыпты. Мамандар қазіргі уақытта тұйықтарда 12 мың тонна қатты отын барын айтады. Алдағы уақытта 170 мың тонна қара отын сатып алуды жоспарлап отырмыз дейді. Жалпы облыс бойынша 100 тұйық бар. Көмір тұйығы жоқ аудандардағы баға тұрақтылығын облыстық әкімдік қадағаламақ. Бағаның қазіргі таңда орташа баға 13200-ден 15000-ға дейін. Мына темір жол тұйықтар жоқ аудандар бар бізде. Мысалға мына Сарқанды ауданы, Еңбекшазақ ауданы, Ақсу ауданы, ол жерде жаңағы көлікпен тасу жұмыстары ұйымдастырылған. Алакөлден, Бескөлден жаңағы Талдықорғаннан көмір тасылады. Жылту маусымы кезінде облыс халқы 1 миллион 350 мың тонна көмір тұтынады. Бүгінде оның 258 мың тоннасы көмір тұйықтарына жеткізілген. Билік өкілдері халықты баға тұрақты кезде көмір алып қалуға үндейді.
Медет Шумабай, Асет Дүйсенбек, Жетсу телеарнасы. 2020 сусыз жыл болып тұр. Ағынды Ақсу жұрты да жабығулы. Алқаптары сусап тұр. Айгылы өзінде су деңгейі төмен. Әрі ирригация жүйелерінде күрделі жөнде жұмыстары жүріп жатыр. Шаруалар оның да сапасына аса разы емес. Облыс әкімі Амандық Баталовтан бақылауға алуын сұрайды. Ақсу-ақсу болмай тұр. Су тапшы. Елу шаруа қожалығындағы 500 гектар алқап күйіп кетті. Диқандар күйініп жүр. Міне, себілген бидайым. Су ішкен жоқ. Шыққаны, шыққан айбет шықты. Су ішпегендіктен көтерілген жоқ, күйіп кетті. Аслан бұрын қызылша себетін, биыл алқап арқауы Кемерқұдық каналына жөндеу жүріп жатыр. Бітсе, бір-екі суғарып үлгеремін деп бидай егіпті. Канал бітпеді, бітік шыққан егін рәсуә болды. Мынау 30 гектар бидай септім. Мына бидайдың түрін көріп отырсыздар. Шығы айбет шықты. Бірақ су жоқтығынан бұл күй кетті. Мына қараңыздаршы, мына обал ғой мына. Мына нан ғой мына. Осымен балашаған асырап отырмыз. Осы полян егу үшін кредит алдық мысалы. Ол кредит төлеуіміз керек. Су бермеген себептен мына бидайымыз күй кетті. Ақсулық шаруалар бір қуанып, бір қамығып жүр. Қуанары араға жарты ғасыр салып, ауданда 111 канал жаңартылып жатыр. Ислам Даму банкі арқылы 5,5 миллиард теңге бөлініпті. Жалпы ұзындығы 780 шақырымдай. Бірі осы Кемерқұдық, бас мердігер Тамас компаниясы. Жоба бойынша 6-9 шақырымының 1/3-іне жуығында латок жаңартылуы тиіс. Жұмысты еңсеріп қалыпты. Бірақ шаруалар жұмыс сапасына аса риза емес. Үнемдеп жатырма деген күмәндері бар. Ескілерді қалдырып кетіп жатыр міне. Бұл капитальный жасалады деген негізінде. Басында жиналыс болғанда басында капитальный. Енді бұлар тикуші жатыр міне, ескілер қалып жатыр міне. Бұның бәрін бізге жасап берсін. Ол бұл анаяқ жасап, наяқ жасағым не пайда бізге? Бұл жақта су кетіп жататын болса ертен. Су жетпейді ана жаққа ертен. Сошынан бәрін жасап берсін, біздің талабымыз сол. Тамас серіктестігі басшылығы дихандар мінін жоққа шығармайды. Тек мәселе төркіні үнемде емес, ескірген жобада деп тұжырымдауда. Дәйектерінше канал жобасы 2016 жылы жасалған. С крестьянами мы полностью разговаривали. Шаруалармен сөйлестік, олардың талаптарын білеміз. Бұл мәселені көтерулері орынды. Бірақ меніңше шаруалар бұл проблеманы бізге емес, жергілікті билікке айтулары тиіс. Біз бітіргенше латоктарды 100% ауыстыру жайын шешіп алғандары жөн. Бұл біздің деңгейімізде шешілетін сұрақ емес. Біз жобадан ауытқи алмаймыз, қағазда жазылып сызылған нұсқауларды орындаймыз. В прошлом году мы здесь сюда мы не заходили. Біз бұл учаскеге былтыр келдік, бірақ каналдар маңы мый батпақ болып кетіпті. Талай рет техникамыз батты да, көктемде 3 ай кепкенін күттік. Ал шаруалар талап еткендей уақытша айналма канал салу жобада жоқ. Механикалық тазалау каналын тазалағанбыз, бірақ оның суы жаңағы елу шора қожалығына жетпейді. Ал жоба арасында 4 жыл бұрын жасалған. Одан бері біраз бетон үгілуі ғажап емес. Ақсу ауылына баратын канал құрылысының аяқталуына бір ай қалды. Шаруалар кемгетігін бір жола түзеттіріп алсақ деп шырылдап жүр. Ауданның да ауылдың да әкімі ауырып жатқан көрінеді. Амалсыздан жиналып, Амандық Баталыпқа хат жазыпты. Канал құрылысын тексертіп, тиісті шешім шығартып берсе дейді. Бар бүйімтайлары сапалы салынуы. 7 жылдан бері Ақсу халқы арық суына да жарымай отыр. Күн көріс керек қой, өлеміз бе деп қарап отырып, ал суменен суарып, 15 мың, 20 мың төлеп отырмыз. Ал енді кейбір үйлер бар, 44 мыңға дейін төлеп отырғаны. Халықтың шыдамы таусылды. Сақ малымыз да бар, ірі қара малымыз да бар. Олардың барлығында да, табында да су жоқ. Кешкісін келгенде көрсеңіз, малға жаныңыз ашиды. Күрк-күрк жөтеліп келіп, тура суды бас салады. Оған бәленбай литр су береміз. Мен сонымен осындай ақшаны шығындап жатқанымыз. Ағында Ақсу дейді, бірақ бізде түкте су жоқ. Гүлжанат Бақұлжанова, Әсет Дүйсенбек, Жетсу телеарнасы. Жеке тұлғалар арасында 5-ші шілдеден бастап 495 адамға 20 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Әсіресе Алматы қаласы мен Түркістан облысының тұрғындары көп ереже бұзған, өйткені олар карантинде де тойды тоқтатпай тұр. Туған күн, қыз ұзату, үйлену тойы сияқты мерекелік бас қосуларға басқа қалалардан да қонақ келеді. Бұл инфекция жұқтыру мен таратудың қаупін еселейді, дейді бас санитар.
Несмотря на то, что есть запрет на проведение массовых мероприятий, к сожалению... Әдеттегідей бірнеше өңірден жиналған қонақтар қауіпті инфекцияны өз үйлеріне алып барады. Мұндай заңбұзу фактілері Алматы қаласы, Түркістан, Жамбыл, Батыс Қазақстан, Павлодар және Алматы облыстарында анықталды. Барлық мереке ұйымдастырушыларға айыппұл түрінде әкімшілік жаза қолданылды. Екі апта ішінде коронавирустың таралуы өскен жоқ, бұл туралы еліміздің бас санитар дәрігері айтты. 23 шілдедегі көрсеткіш бойынша күбе жұқтырғандар саны 76799 адамға жеткен, оның 63% жазылып шыққан. Елімізде тәулігіне 1600-1700 адам инфекция жұқтырады. Алдыңғы екі аптамен салыстырғанда инфекцияның таралуы бір деңгейде қалыпты отыр, дейді Айжан Есмағамбетова. Бұрын масканы ел танып қоймасын деп жұлдыздар емесе тұмау боп түшкіріп жүрген адам да тақпайтын. Қазір жағдай басқа. Маскасыз дүкеннен нан да сатып ала алмайсыз. Маска тақпай өзіңізге не өзгеге жанашыр бола алмасаңыз 83 мың теңге айыппұл төлейсіз. Нұрсұлтан қаласында бір күнде 57 адам, Алматыда 400 адам маска тақпаған үшін 83 мың теңге көлемінде айыппұл арқалаған. На сегодня в условиях карантина требуется. Карантин кезінде азаматтар масканы ашық аспан астында және ғимарат ішінде тағуға міндетті. Осы ережені заң өкілдері талап етуге және орындамаған жағдайда айыппұл салуға құқылы. Зерттеулер көрсеткендей, біз бетімізді, көзімізді, мұрнымызды көп ұстаймыз. Қолда вирус, бактерия көп. Сондықтан маска киюдің пайдасы көп. Коронавирустан қорғану қарапайым ережелерден басталады. Мысалы, әлеуметтік арақашықтық сақтау. Бірақ отбасылық демалысты жақсы көретін отандастарымыз мұны ескермей тұр. Сондықтан демалыс орындарының жұмысына да шектеу қойылды. Праздничные мероприятия, значит, Өкінішке қарай тіпті үй жағдайында азаматтар көптеп жиналып, мерекелік бата оқу жиындарын өткізіп келеді. Әзірге мұндай 48 факті тіркелді. Әсіресе Атырауда 14, Шымкентте 11 заңбұзушылық тіркелген. Осыған байланысты қауіпті инфекциялық ауруды таратпау мақсатында демалыс аймақтарының жұмысына да шектеу енгізіледі. Ел тұрғындарына мұның қауіпсіздік үшін қажетті шара екенін айтқым келеді. Жағдай тұрақталып келеді десе де, ел ауруханаларында әлі де өкпе қабынуынан 45 мың науқас емделіп жатыр. Күшті құрылымдар 199 коронавирус жұқтыру ошағымен 366 карантиндік нысанды қоршап тұр. Карантин біткенмен вирустың бітпейтіні анық. Ал вице-премьер төрағалық ететін ведомстваралық комиссия карантин шараларын жеңілдетудің түрлі нұсқасын қарастырып жатқан көрінеді. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыста эпидахуал жақсарып келеді. Қатаң карантиндік шарадан кейін соңғы аптада індеттің таралу қарқыны 1,8% азайған. Бұл алдыңғы жағдаймен салыстырғанда бір шама төмен. Қазіргі күні коронавируспен ауырғандар 3600-ден асады. Жалпы ем алушыларға 510 инфекциялық төсек орын әзірленген. Медициналық мекемелер тыныс алу аппараттарымен, оттегі концентраттармен қамтылған. 57 кардиомонитор, 200 өкпені жасанды желдету аппараттары үлестірілді. Две недели назад. Екі апта бұрын тәулігіне ауруханаларға пневмония коронавируспен 300 адам түсі, қазір екі есеге қысқарғаны байқалып отыр. Жедел жәрдемге де алғашында 4000-ға дейін шақырылым болған. Қазір бір шама азайды. Барлығы күндіз-түні қызмет көрсетіп жатқан дәрігерлердің арқасы. 3000-нан аса ақ халаттылар облыста індет күреске жұмылдырған. Халықаралық қолдау. Талдықорғанға Түркия мен Өзбекстаннан гуманитарлық көмек келді. 5 жасанды тыныс алу аппараттары мен қорғаныш құралдары бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасының қоймасына әкелінді. Қос елдің сәлемдемесі жақын күндері емдеу мекемелеріне үлестіріледі. Тауарлар бармақ басты көз қысты әрекеттен талан таражға түсіп кетпей, діттеген жеріне жету құзырлы орган өкілдері бақылайды. Жалпы өзге мемлекеттерден келген бұл алғашқы көмек емес. Бұған дейін жетісу өңірінде Араб әмірлігінен, Ресей мен Қытай елінен гуманитарлық көмек келген. Бұл тауарлар негізі сатылымға тыйым салынған. Осы себептен біз тиісті жаңағы печатты мөрді дайындап, тегін гуманитарлық көмек деп әрбір осы қорапшаға ішіндегі әрбір затқа қойылатын болады.
Ауырып, еміздегенше ауырмайтын жол ізде. Коронавирустан қорғанып, оны жұқтырмаудың жолы көп. Бетперде тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтаумен қатар, қарапайым салауатты өмір салтын ұстану керек дейді дәрігерлер. Яғни физикалық жаттығу жасап, қимыл қозғалысты көбейту қажет. Әсіресе өкпеге жаттығу керек, бұл өз кезегінде ұйқының дұрыс болуымен қатар, сергек жүруге де көмегі зор. Сонымен қоса, иммундық жүйені қалыптастыру үшін жеміс-жидек жеп, ас мәзіріне күнделікті сорпа тосапты қосу қажет. Өлең айтқандың өзі де өкпенің қан айналымына өте үлкен әсерін береді. Ұйықтау, тамақ ішу, көңіл күй, қалыпты жағдайда сосын осы карантин кезінде физкультураны көбірек әр адам өзінің денсаулығы үшін. Көбінесе сол жүректің күшін беретін дәрумендер, сосын жаңағы адамның азасы сұйықтату, суды көбірек ішу. Өзгеде жаңалықтар әліппе қайт оралды. Алғаш 42 әріпті танытып, зейінді ашқан оқу құралы алдағы білім ауысымында мектептерде оқытыла бастайды. Бүгінгі дейін жүргізіліп келген сауат ашу пәні білім бағдарламасынан алынып тасталады. Жаңа жүйедегі көп күткен жаңалықты еліміздің бас мұғалімі Асхат Аймағамбетов әлеуметтік желідегі парақшасында жариялады. Ең алғаш оғаш тағанда әліппені қызығып қарай бердім, әріптерді мен үшін сөзіміз сұмақтар кітапты ұстазым кітап маған алып берді. Бұрынғы бүлдіршіндер беташар оқулықты осылай қимай-қимай шығарып салатын. Мектеп деген мекенге енді келген әр балаға әліппе сондай ыстық еді. Бір ғасырлық тарихы бар Байтұрсынов жазған оқулықты бүгінде бірнеше буын біледі. Жаттап өсті, сол арқылы тәрбиеленді. Алайда тілге жеңіл, жүрекке жылы тиген алғашқы кітап 2016 жылы бағдарламадан алынып тасталды. Орнына Сағадеев ұсынған сауат ашу келді. Әлі ой өрісі өспеген өренге бұл оңай тиген жоқ. Атана, бала, ұстаз да біраз қиналды. Сауат ашуды енді жаңадан басталған дүкіме көп атана да бала да басында дұрыс қиыншылықпен қабылдады. Әліппенің келгеніне әрине қуаныштымыз. Әліппенің тиімділігі ішіндегі суреттері, оқулықтың ішіндегі суреттері өте ірі, көрнекті, әрі түсінікті, атанаға болсын, өте оңтайлы. Тыңға түрең салғандай, білім реформасындағы жаңалық көпті қуантпады. Мазмұнына қарық болып, мәтінін жатқа айтатын бұрынғы әліппені қоғам мектеп бағдарламасына қайта енгізуді талап етті. Тіпті парламент мінберде Бекболат Леуханов бастап, қолдау таппаған сауат ашуды бала санасына сіңірудің қиындығын ашық айтты. Бұл сауат ашу деген емес, бұл әліппе деген сөз символикалық бейнелі атау. Ол менталді атау, ол сенің қаныңа сіңісті болған атау, ол Ахмет Байтұрсыновтардан келе жатқан атау. Әліппе деген әліп таяқ деп білмейтін қазақтың бүкіл ұлттық болмысына сіңісті атауды. Бұл бұған байланысты сізден жауап күтейін деп отырған жоқпыз, сіздің не айтатыныңыз белгілі. Бірақ сөз талап мынау, бұны өзгертесіз. Бүкіл интеллигенцияның талапы, зиялы қауымның талапы, сауат ашу дейтін сөздің аты мен оның атауын құртыңызды әліппен бізге қайтарып беріңіз. Араға 4 жыл салып көптің тілеуі келді. Тарадай болып келген бала енді қолына әліппені алады. Зерде зейінін сонымен ашады, білімге қадам басады. Қуанышты жаңалықты еліміздің білім және ғылым министрлігі жариялады. Ақпарынша алдағы оқу жылында мектептерде ана тілі мен әліппе қайта оқытылады. Осылайша бірінші сыныптың 2.90-ында әліппені, қалған 2.90-ында оқушы ана тілін меңгеріп шығады. Әліппе Ахмет Байтұрсынұлының әдістемесі негізінде дайындалады. Қазіргі кезде оқулықтарды әзірлеу бойынша үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр. Бірыңғай бағдарлама жасаумен айналысатын жұмыс тобын құрдық. Оның құрамында мықты тіл мамандары, әдіскерлер, бастауыш сынып мұғалімдері мен бұған дейін оқытылған әліппе оқулықтарының авторлары бар. Шешім қабылданды, министрлік дереу іске кірісті. Алдымен бағдарламалар мен оқулықтар дайын болғаннан кейін оларды пилоттық мектептерде сынақтан өткізеді. Барлық талаптарға сай болып жатса, басқа білім ошақтарына берілмек. Камшат Мұхамеджан, Мәди Байбосын, Жетсу арнасы, Талдықорған. Тағы да тауға өмілеу басталама. Бір айдан соң жаңа оқу жылы екені белгілі. Бірақ бөктерлік оқушылар мен студенттер қас қарайғанша тауды отырып, интернет қолып сабақ оқығысы келмейді. Өткені Ескелді аудандағы бұл елді мекенде интернет желісі бұлай тұрсын, ұялы байланыс орнату мүмкін емес. Тұрғындардың мұңын келесі сюжеттен білейік.
Мына көріп тұрсыздар, қаншама жерден балалар мында келеді, обал ғой. Қазір келеді, жарайды. Қыста қайда бара жатыр? Қыста. Үлкендер келеді, жарайды, қыста. А кішкентайлар қалай келеді? Қар кешіп былай. Бүктелі ауылының балалары соңғы 90-ды мына таудың басына шығып оқуға мәжбүр болған. Әйтпеске амал жоқ. Облыс орталығының іргесінде демесеңіз, Ескелді аудандағы бұл елді мекенде интернет жоқ. Тіпті байланыс орнату мүмкін емес. Ата-аналар таңертең үйлерінен осы жерге 2 шақырым жүріп әрең жетеді. Әупірімде бала шағасымен тау басына шығады. Балаларға обал. Кебір балалар қаңғып кетеді ана жаққа басып тусқан үйіне мына жаққа. Бармайтындар мына жаққа келеді қаңғып енді обал ғой бұлай енді білмеймін. Уже айттық не істейміз балалар енді оқымайды. Бәрі шулап ата-аналар да айтып жатыр. Білмеймін енді бұл қалай болады енді осы тағы да обещать еткен осы жол тағы жоқ міне көктемнен әне болады міне болады жоқ. Байланыс аясынан тыс жерде қала береме. Анар Кененбаева оқу жылының соңғы 90-ында қатты қиналған. Айтуынша қашықтан оқыған балалары интернет іздеп тау кезген. 4 балалы ана цифрлық дамыған заманда ауылда кең жолақты интернет жоқтығынан алайды. Интернет жоқ. 2 километр жерде ұстайды ана таудың бөктерінде. О жаққа мен мына бір кішкентай балаларымды біреуі 3 оқиды, біреуі 2 оқиды. Мен оларды қалай жіберемін ана тауға? Өзімде шыға алмаймын. Енді міне бір айдан кейін Құдай берсе сабақ басталады. Біз тағы үсті бір соткімен жүреміз ба? 4-еуі де оқиды. Біреуі міне тағы биыл студент. Мына қалғандар мектепте. Мен тағы бір соткімен отырамыз бір айдан кейін. Мен білмеймін не істеймін. Біз тек қана сұрайтынымыз антенна. Антенна болса. Балалар соңғы 90-ды жартып оқымапты. Ата-аналарының айтуынша қазпошта арқылы бір рет тапсырма келген. Білімгерлер поштадан келген тапсырманы алған, алайда қайта жібере алмаған. Яғни оқу жүктемесін орындау үшін интернет жоқ. Сондықтан тапсырма да орындалмаған. Енді бір айдан соң жаңа оқу жылы басталады. Балалар тағы да интернет іздей ма дейді ата-аналар. Бұл проблеманы ауыл тұрғындары округ әкіміне жеткізген. Ал Көкжазық ауылдық округінің басшысы сәуір айында бұл ауылға кабелді интернет тартылатынын айтқан. Бөктерлі ауылының тұрғындары сәуір айында биылғы мына мектеп оқушылары қашықтан оқуына байланысты мына интернет связінің нашарлығы туралы хабар берілді. Оны әкім ретінде өзімізде білетін едім. Дегенмен де биылғы жылы осы май айы, июнь айларында пилоттық программа бойынша мына Ескелді ауданына кабелдік интернет тартылды. Қазір міне шілде айының жұмыстар жүргізіліп орталыққа мына Көкжазық ауылдық округінің орталығы Көкжазық ауылына кабелдік интернеттер тартылып жұмыстар міне күні-бүгінге аяқталды. Кабелді интернет Бүктелі ауылына емес, ауылдық округ орталығы Көкжазық ауылына тартылыпты. 2 интернет қондырғысы әкімшілік, дәрігерлік амбулатория мен мектепті ғана қамтамасыз етіп тұр. Ал ауыл тұрғындары өздерінің жеке сұраныстары бойынша интернет жолағын қоюға болады дейді округ басшысы. Сағади Талдыбаевтың айтуынша, Талдықорған қаласындағы Билайн центр орталығына қатынас хат жіберген. Центр басшылығы осы аптада Бүктелі ауылына барып мән-жайды біледі. Ал нақты интернет желісі қай уақытта орнатылатынын орталық басшылығы шешет. Басы бүктерліктер биыл да байланыс аясынан тыс жерде қалмаса болғаны. Елдана Серікбайқызы, Майди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.